Жасы бірінші мектеп, үшінші сынып оқушысы Манат қызы Амина. Қыс, Абай Құнанбайұлы. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар. Кәрі құдаң қыс келіп, әлек салды. Ұшпадай бөркін киген, оқ шырайтып, аязбенен қызарып, ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкінсе қар жауып, мазаңды алды. Борандай бұрқ-сарқ етіп долдағанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домпығып, үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды.